Assalamu alaikum, kürmetli tengdestir. Mümin müslümanlar. Bugün sizler menin sonday üyler, sonday baspanalar turalı söylesemiz. Bunday üylerge periştiler kirmeydi. Kerek deseniz ayağında baspaydı. Bugün biz bizden üyge periştiler kiredi mi? Әлде кірмейді ме? Соны біліп алатын болатынбыз. Періштелер кіретін үй қандай болады? Біздің үйімізге періштелер кіреді ме екен? Үйіміз сырт түзілісінен таза көрінгенмен, мәдени жақтан таза ма екен? Соны айқындап көруге болады. Сондай үйлер бар екен, оларға періштелер кірмейді. Дәл осындай үйлер 22 түрі бар. Бүгін біз сонымен танысатын болатынбыз. Рахым періштелері 22 та үйге кірмейді. Олардың біріншісі силайғи рахымды кешкендер. Ағайын туыспен араласпайтын, алды берді қылмайтын үйлер. Силайғи рахым дегені ағайын туыс деген мағынаны білдіреді. Силайғи рахым болмаған үйде, яғни ағайын туыс болмаған үйде періштелер кірмейді. Яғни ол ағайын туыстан, апа сіңілден, таға жеңнен атнашенелерін үзген, яғни қарым қатынасын үзген болатын. Дәл осындай үйлерге рахмет періштелері ешқашанда кірмейді. Білсеңіз, дінімізде де бұл туралы жазып өтілген. Дінде де силахи рахим, биылған адам үйінде құтбереке өмір беріледі деп айтылған. Бұл дегені сіздің бүгінгі дүниедегі қаражаттарыңыздың арқасы осы кісілердің арқасы, яғни сізге несібе бұйырады. Егер де сіздің қарым қатынас жасамайтын ағайындарыңыз болса, яғни қатты жанжалдасып қайта қарым қатынас жасамай қалған ағайындарыңыз болса, сіз оларға барып қарым қатынас жасаңыз. Егер сіз солай жасасаңыз, үйіңіз құт-берекеге, бақытқа бөленеді. Өміріңіз де ұзақ болады. Періштелер кірмейтін екінші үй бұл ата-анасына бағынбайтын балалар үйі. Құран кітабында не делінген? Еске түсіріп кетейік. Маған итаат қылыңдар, ата-аналарыңа жақсылық қылыңдар деп айтқан. Яғни ата-анамызды асыраумыз, оларға мейірбан болуымыз керек. Алла тағала өзіне ибадат қылудан кейін екінші орынға ата-ананы қойды. Демек Алла тағала ата-ананы сондай биікке қойды, біз оны соншалықты дәрежеде қадірлеуіміз керек. Біреулер намазды өз уақытында оқитын болатын, дұғаларын өз уақытында оқитын, алайда ата-анасын қадірлемейтін балдар арамызда көп. Сондай балдар, егер естіп жатқан болсаңыз, ата-анаңызды құрмет қылмасаңыз, үйіңізге періштелер кірмейді. Ал үшінші періштелер кірмейтін үй бұл жетімнің малын жеген кісілердің үйіне ешқашанда періштелер кірмейді. Жетімнің малын жеген адам ақыретте де өте қатты қиналады. Сол үшін жетімнің малын өте ықтималды жағдайда пайдалану керек. Құран-ы Кәрімде де дәл осылай айтылған. Жетімнің малын жемейік, құрметті көрермен. Жетімнің малын жеген үйлерге еш қашанда періштелер кірмейді екен. Ал енді төртінші үй. Рабуа хорлардың үйіне еш қашанда періштелер кірмейді. Дінде жазылуынша, рабуа хорлардың үйіне бармақ түгіл, оның сарқытын жеуде күнәлі екенін айтылған. Яғни рабуа хорлардың үйіне періштелер еш қашанда кірмейді. Ал енді бесінші үй. Себепсіз ит сақтайтын үйлер. Яғни, алайда сіздің үйіңізде ит болса, ол үйіңізде қасқыр, жаман жануарлар келетін жағдайда сізді қорғану үшін болатын болса, алайда ол дұрыс. Егер де сіз хавас үшін ғана асырайтын болсаңыз, бұл болмайды. Яғни, сіздің үйіңізге періштелер кірмейді. Алтыншы үй. Алла тағала зікір етпеген үйлер. Жиналыстар. Пайғамбарымыз салаллаху алейхи
Ва сәлемге, салавату сәлемлер айтылмаған үй. Бұндай үйлерге періштелер кірмейді. Яғни бұндай үйлерде Алла Тағалаға сәлемдер жолданбайды. Алла Тағалаға ғибадаттар қылынбайтын жиналыстар өткізіледі. Бұнда шайтан үстін болады. Алтыншы үй бұл өліктерге, дақырға, шамалға, әтешке және де түрлі ауруларға сыйынатын осындай үйлерге періштелер ешқашанда кірмейді. Бұндай үйлерде шіріктер қадірленеді. Алла Тағала бұндай шіріктерді ешқашанда қабылдамайды. Сегізінші үй бұл ішінде сурет, хайкал сақтайтын үйлер. Бұндай үйлерге періштелер кірмейді. Сурет дегенде, егер ол жансыз болса, яғни табиғат бейнесі болса, не болмаса, тас, таудың суреті болса болады. Алайда тірі жансаттың суреті болмайды. Бұндай суреттер болса, оларды жасырып қойыңызды сұранамыз. Тоғызыншы үй бұл Алланың зікірі емес, оның орнына түрлі музыкалар, көңіл күйді өткізетін музыкалар естілетін үйлерге ешқашанда періштелер кірмейді. Оныншы үй бұндай үйде, яғни адам өлтіру жағдайы болған болса, бұндай үйлерге періштелер кірмейді. Онбірінші үй бұндай үйде тек қана бақыр шағыр естілетін үйлер. Яғни бұндай үйде әйел кісінің даусы үйдің диварын құлататындай дәрежеде бақырып сөйлеуі. Бұндай үйде ешқашанда періште болмайды. 12-ші ханадан. Бұндай ханадандар спиртті ішімдіктер ішілетін және де құмар ойналатын үйлерде ешқашанда періште болмайды. 13-ші үй. Бұл Аллаға шерік қылған, яғни түрлі сиқырмен шұғылданатын үйлерде періштелер болмайды. Жаңа айтқанымыздай шірік қылынатын және де сиқыр жаду қылынатын үйлерде періштелер болмайды. Яғни бұндай үйлерге барып қалсаңыз, түрлі жадулар жасалады, сұлық сайлық қылынады. Ал бұдан кейінгі үй, бұндай үйлерде нарды және құмар ойналатын үйлер, бұндай үйлерге періштелер кірмейді. Тастап, нарды ойнайтын, яғни құмар ойналатын үйлер, және қайталап айтамыз, құмар ойнайтын үйлерде періштелер болмайды. 15-ші үй бұл харам болған нәрселер, харам болған киімдер, яғни алтын ыдыстан тамақ жиілетін үйлер, бұндай үйлерде періштелер болмайды, яғни Алла тарапынан харам қылынған заттар. Егер еркек жібектен киім кисе, әйел кісі авратын ашып жүретін жағдайда киім киетін болса, бұндай үйлерге періште кірмейді. Ал енді 16-ші үй бұл ләнәттанған үйлер. Мысалы, ішімдік ішілетін, әйелі күйеуін разы қылмайтын үйлер, бұлар бұндай үйлерге періштелер кірмейді. Яғни қандай кісілер бұндай үйде жатады? Ләнәтталған кісілер. Қандай адамдар Алла тарапынан ләнәттанады? Ішімдік ішетіндер, құмар ойнайтындар, намаз оқымайтындар және де басқалар. Үй ішінде түрлі жаман істер болатын үйлер бұл 17-ші үй болып есептелінеді. Бұндай үйлерде түрлі пияздардың иісі, сарымсақтың иісі және де нас, сигареттің иісі болатын үйлерде періштелер болмайды. Яғни біз білеміз, періштелер жаман істерді жақтырмайды. Бұл Алла тарапынан жаратылған мақлұқтар, Алла Тағаланың мақлұқтары болып есептелінеді. 18-ші үй жүліп болып ғұсыл аптасында алынбаған үйлер. Жұлып бар үйде ешқашанда періштелер кірмейді. 19-ші үй. Еркек және әйелдердің атыр ұпасынан пайдаланатын үйделерге ешқашан періштелер кірмейді. Иман Дауыттың хикаясы бар екен. Яғни соған негізделген жағдайда еркек және әйелдердің атыр ұпасын сеппеуді ұсынамыз. 20-ші үй. Ысырафкардың үйі. Яғни қажетінен артықша зат істетіп, оның қадірін білмейтін, азық-түліктің мөлшерінен көп істететін үйлер. Яғни бұнда қажетінен артық нәрсе істетуіміздің бәрі ысырапкершілік болып есептелінеді. Ол тамақ болсын, ол зат болсын, оның бәрі ысырапкершілік болып есептелінеді. Яғни бұндай үйлерге періштелер кірмейді екен, құрметті көрермендер. 21-ші үй. Бұл қандай үйлер? Гүнах істерден тиылмайтын, яғни сол үйде жасайтын адамдар гүнах істерден тиылмайтын үйлерде періштелер болмайды екен. Мұндай жағдайда былай. Егер сіз көшеде боласыз ба, басқа жерде боласыз ба, басқа мемлекетте боласыз ба, оның Алла Тағалаға парқы жоқ.
Яғни сіз харам болған жаман індеттерді жасайтын үйлерде періштелер болмайды. Яғни бұндай үйлерге періштелер кірмейді. 22-ші үй. 22-ші үй бұл ішінде зина қылынған үйлер. Алла Тағала зина қылынатын нәрселерге жақындамаңдар деген. Яғни зина қылу түгіл, ондай зина қылынатын жағдайларға да жақындамаңдар деп бұйырған. Табиғи ке, зина қылынған үйлерде еш қашанда періште болмайды. Құрметті көрермен, егер де біздің видеомыз сізге ұнап жатқан болса, бір ғана лайк теместен басуды ұмытпаңыз. Осындай Алла кірмейтін періштелерден аулақ болған үйіңізге періштелер үйге кіруін қаласаңыз, осы 12 жағдайды жоққа шығаруыңыз керек. Көре назарларыңыз үшін рахмет.